Атырауда жұмыссыз жастар көбейген. Екі қолға бір күрек таппай жүргендердің тең жартысы базарда қайыр тілеп күн көріп жүр. Оның үстіне әлемдік пандемия да жығылған үстіне жұдырық болып тұр. Ал жұмыспен қамту және үйлестіру мекемесінің мамандары жастар ауыр жұмысқа барғылар келмейді дейді. Тақырыпты Дамир Жарылқасын үңіліп көрді. Еңбек еткен емеді, еңбексіз не өнеді демекші аз істеп көп табыс тапқысы келетіндер көбі дәл осы қара базарда шағалап жүр. Бірі күнделікті нан шайға ақшаны қайыр тілеп жүріп тапса, тағы біреу жалданып күн көруде. Ал тұрақты жұмысқа орналасуға ниет жоқ, өткені жалақы мардамсыз. Оның үстіне бума-бума қағаз жинау тағысын тағы бар. Сондықтан жұмыссыз жүргендердің жартысы осылай оңай жолды таңдаған. Зарплата алғанменен маған жетпейді. Мен арендада төлеймін. Квартирам бар, тұрады. Бала шағама тамақ беруім керек, бала оқып отырмын. Жолдасым жоқ. Жалғызбасы анам. Хабарласып, прогресс зарплата 60 мыңға. Аз. 60 мыңға, 60 мың квартира төлейсің бе, бала шағаңды асырайсың ба? Қазір бәрі де қымбат. Бармағандар да отырады мына жерде. 5 күн бармайды, 10 күн бармайды, әркім арқалай жұмыс. Қолынан келгендер барып істейді, қолынан келмегендер отырады, дворкі, своркі, поляға, сондай. Мысалы, қазір келгенмен кешке сағат 3-ке дейін отырсам да жұмыс жоқ. Бұйырған кетеді, бұйырмаған қалады. Жыл басынан бері есепке тұрған 13 мың адамның шамамен 20% тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұған қоса еңбек бағдарламасы шеңберінде ілкімді істер атқарылуда. Мамандардың сөзінше бүгінде ірі мұнай компанияларынан сұраныс жоғары. Жыл басынан бері жұмыспен қамту орталықтарына 20793 адам жұмыспен қамту мәселесі бойынша хабарласты. Оның ішінен 18 мыңнан астам адам жұмыспен қамту шараларымен қамтылды. Жалпы күні бүгінге жұмыссыздық есебінде 13405 жұмыссыз тіркеліп тұр. Енді оларды қолдау бағытында жұмыспен қамту шаралары оларға ұсынылды. Оның ішінен 11 мыңнан астам адам тұрақты жұмыс орындарына орналастырылды. Жұмыс берушілерден түскен вакансияларға. Сонымен бірге әлеуметтік жұмыс орындарына 381 адам орналастырылды. Жастар үшін арнайы ұйымдастырған жастар практикасына 797 адам орналастырылды. Осындай шаралар жұмыссыздарға ұсынылған болатын. Сонымен бірге биылғы жылдан бастап алғашқы жұмыс орны жобасы жастар үшін арнайы қарастырылған. Осы биылғы жылы 46 жастарды алғашқы жұмыс орны жобасына орналастыру жоспарланды. Күні бүгінге 37 жастар орналастырылды. Осы бағытта жұмыстар ары қарай жалғасады. Осы шаралардың бәрі облыста іске асырып келе жатқан нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытуды еңбек бағдарламасы шеңберінде іске асырылып келе жатыр. Жұмысы жоқтық, қарны тоқтық аздырар адам баласын. Өзіне сен, өзіңді алып шығар, еңбегі мен ақылын екі жақтап. Демекші Хакім абай нәпақаны адал жолмен тапқан тиіс. Дамир Жарылқасын, Айбек Ғалым, жаңалықтар қызметі.